Биыл Ақтау қаласы жарықтандырудың жаңа үлгісіне көшеді. Қала көшелерінде қуат көзін үнемдейтін ақылды шамдар орнатылады. Цифрлы Қазақстан бағдарламасы аясында жүзеге асатын жобаны шетел инвесторлары қаржыландырмақ. Мұндай жаңа технология шалғайдағы ауылдар, мектептер мен балабақшаларға да енгізіле бастады. Мына көшедегі ескі шамдардың барлығы жарық диодты шамдарға ауыстырылды. Жап жарық болып жарқырап нәтижесі көзге көрініп ақтыр. Бұл бір ғана артықшылығы. Ақылды шамдар кешкі сағат 7-де автоматты түрде іске қосылып, таңғы 8-де өздігінен сөнеді. Сондай-ақ бұл шамдарды бұрынғыдай жиі ауыстырып, шығынға батпайсыз, 5 жылға дейін жарамды. Ең бастысы жарық диодты шамдар қуат көзін 2 есеге дейін үнемдейді. Пилотты жоба 2 ай ішінде жақсы нәтиже көрсетті. Электр энергиясына кететін шығын 50%-ға азайған. Пилотна они уже в тестовом режиме несколько таких. Сынақ сәтті өтті. Енді биыл Ақтаудағы барлық ескі шамдарды ақылды шамдарға ауыстырамыз. 1 миллиард 800 миллион теңге тұратын жобаны шетелдік инвесторлар жүзеге асырады. Олар электр қуатынан үнемделген қаражат есебінен салған ақшасын қайтарып алады. Мұндай жаңа технология шалғайдағы ауылдарға да жетті. Ұштаған ауылдағы көшелер мен орталық саябақты күннен қуат алатын шамдар жарықтандырып тұр. Бұл мақсатқа 3 миллион теңге жұмсалған. Жоба қысқа мерзімде тиімділігін дәлелдеді. Жергілікті әкімдіктің электр қуатын пайдалануға жұмсайтын шығыны бірнеше есе азайған. Үнемделген қаржы биыл тағы бір көшеге қондырғы сатып алуға жұмсалмақ. 20 дәне көше жарығын қойып, соны бір тәжірибені өткізіп жатырмыз. Нәтижесі жақсы. Бұл енді негізінен бір қаржы талап етпейді. Бір қондырғаннан кейін соны күннен өзі қуат алады. Энергия тиімділігін арттыру жобасы аясында облыстағы 3 мектеп пен 3 балабақшаға жаңа технология енгізілді. 26 жылдан бері күрделі жөндеу көрмеген Ақтаудағы нөмірі 23-ші мектептің электр мен жылу жүйесі толық жаңарды. Барлық бөлмеге жарықты үнемдейтін шамдар орнатылды. Озық үлгідегі автоматты автоматтандырылған жылыту пункті қойылды. Пределах от 25 до 30% энергосбережения есть. Біз бұрын тек электр энергиясының өзіне айына 88 мың теңге төлейтінбіз. Жаңарту жұмыстары аяқталғалы бері тоқ пен жылуға жұмсалатын шығынымыз 30%-ға азайды. Тың жобаның тиімділігін сезінген облыс басшылары тоқ пен жылу қуатын үнемдейтін жүйені аймақтағы барлық білім беру нысандарына енгізетін болды. Бұл жұмыстар мемлекеттік жекеменшік әріптестік аясында атқарылмақ. Гүлмира Әбішева, Ринат Досалиев, Маңғыстау облысы, Хабар 24.